Достар сәлем, бүгін өте пайдалы мұз кәмпит дайындаймыз. Арнамызға жазылып қойыңыздар, алда уақытта осындай пайдалы рецептілермен бөлісіп отырамын. Алдымен силиконды кілемшені майлап аламыз. Қызып тұрған табаға балды саламыз. Оның үстіне ұнтақталған зімбірді және лимон шырынын салып, осылай баяу отта 5-8 минут бойы үзбей араластырамыз. Зімбірді көп қоспаңыздар. Оттан шығарған бойда силиконды кілемшенің үстіне осылай қасықпен орналастырамыз. Кілемшенің үстіне тез-тез орналастырамыз, қатып қалуы мүмкін. Таяқшаны қойып шығамыз. Шамалы уақыттан кейін қолдана берсеңіздер болады. Бұл мұз кәмпит өте пайдалы, әсіресе балалар суықтап қалған кезде ұсынсаңыздар болады. Арнама жазылып қойыңыздар, алдағы уақытта осындай пайдалы рецептермен бөлісіп отырамын. Осылай үй жағдайында мұз кәмпит әзірлеңіздер, баршаңызға ас болсын.